Ассаламу алейкум, қазақ жұрты. Амансыздар ма, қадірлі көрермен. Сәуле ғұмыр бағдарламасы қазақ үшін еңбек етіп, сүбелі үлес қосқан алыптар түгендеуден әлде жалыққан емес. Дұрыс айтасыз, әлі жанаға біздің бүгінгі хабарымызда қазақтың сондай бір талантты, аяулы ұлын арналады. Егер қуаныш деген сезім, күлкі деген эмоцияның дәні болса, ол кісі сол дәнді қанар-қанар қапқып жүрген жерінде себе жүрді. Егер адамгершілік, мейірім деген ұлы қасиеттердің де дәні болатын болса, ол кісінің жүрек қоймасы сол дәндерге толы еді. Біз бүгін қазақтың мерейі, қуанышы, мейірімі болған Мейірман Нұрекеев туралы әңгіме өрбітеміз. Аягүл, бүгін міне студиямызда қазақ өнерінің төрінде жүрген саңлақтар, өнер майталмандар жиналып қалыпты. Әлі жанаға, бұл деген сөз бүгінгі хабарымызда есті, мағыналы әрі қызықты әңгімелер айтылады деген сөз. Халыққа театр арқылы, тамаша арқылы, кино арқылы танылған Мейірман ағаны сіздер өте жақсы білесіздер, жақын араластыңыздар. Шолпан апай, студиямызға қош келдіңіз дейміз. Сіз Мейірман ағамызды тіпті ертеден білесіз. Екеуіңіз Мәскеуде бірге оқыдыңыздар. Жаңа хабар басталарда мен байқап қалдым, Мейірман ағамыздың ұлы Берік ағамызбен амандасып тұрып, бір толқып тұрдыңыз. Сол бір жастық шақтағы естеліктер есіңізге түсті ғой деймін. Үлкен әртіс еді ғой, ұлы адам еді менің түсінігімде. 5 жыл бірге оқыдық, балалық шағымыз бірге өтті. Өзі жастық шақта студент кезде Қазақстанда емес, Мәскеуде жалғыз өзіміз, ол кезде Москва деген қиындау, әрім қолынан келе бермейді. Біреудің жалғыз ғана баласы өзі. Жалғыз ұлы. Енді содан әкесінің аты марқұм ағай Рахмет болатын аты. Сол Рахмет ағай ағайды әке демейді. Бүйтіп айтатын бізге. Ой, Рахметке Рахмет. Рахметке Рахмет, түсірмеген институты жоқ, жемпейден басқан бәрде түсірді қойды. Мейірманның бойындағы бір ұлы қасиетінің тағбыры, адам баласын ренжіткен тарихта көрмей кетіп міне, 70-ге келем. Кеудесіне жаны шыққан шараластық көрмей кетіп. Не бір адам баласына бет жыртысу. Негізі ер адамдардың өзі аузына жиі оралатын сөздер ғой. Ал ол ер азамат болып тұр, ерке бала болып тұр, сұлу жігіт бола тұра. Одан ондай қылықты көрген емеспін. Ешкімде көрген жоқ оны. Сосын ол мынау адамның адам болсын, қыз болсын, ер адам болсын, азамат болсын, бір ішінде бір көсі болады ғой. Мысалы тиін тебен жағынан дейін, студент кезеңіне. Студент кезеңі сөйтсе дегені. Оған ақша келеді. Оған жай келмейді ақша. Көп келеді ақша. Бәріміз күтіп жүреміз. Мирашқа кеппеке дейді бір басын сұрап. Мирашқа ақша келді ме? Бүкіл Қазақ студиясында той о күні. Өзбекстан ресторанына барамыз әрине. Мираш ол апармай қоймайды. Сосын бір күні қызық болсын, қызықтарын айтайын. Бір аунап түссін жарықтық. Екеуміз ресторандан шықтық, жалғыз екеуміз ғана емес, бәрі кетіп атырмыз ғой енді жан жақта. Басқа ол Москвада басқа институттың студент қазақтар қыздар жігіттерімен де таныс. Енді әркім өзінің шаруасымен кетеді. Сабағы бар деген сияқты. Біз екеуміз шаруамыз жоқ екен. Институтта общежитиямызға келіп, әй, қой, ертең екеуміз пәлталайық барып маған деді. Маған пәлте алайық деп, ечер ет деп, екеуміз барып, пәлте алдық, қымбат пәлте Москваны. Сосын 16-та, қой онды жуайықшы қармасты бір ресторанға барай. Мираш жүрген жер ресторан бұл. Сон жарай, әлгі ресторанға бардық. Пәлте біз таксиді іште қалып қойды келе жатқанда. Ұрып жығып алған қымбат пәлтеміз. Ой, бой! Сонда мен жылап жіберіп жатырмын. Енді ұят қой, ана қымбат пәлте. Екі күн ресторанда жүрміз, барлығымыз шуатып.
енді мына жерде мен жанында. Сүйтсем дегенің әйште бітпейді. Қойшын сен, кісі өлгендей болмайды. Демене, қой құрсын. Ертең басқасын ала саламыз барып дейді. Сонда мен оның бәр қайғыру деген, анау қиын, ол өзеде қиын кезен болды жасыратын. Не зат табылмайды ақшан болса да, ал енді ол үлкен қызмет істеді әкесі. Енді одан шығып істемесін аяп атқан жоқ. Сондықтан да ол керемет адам болды жандарым. Талантты оның үстіне оның. Біреуге үйрету, сен бит деп әлі біреуге үйретуге жақын тұрамыз ғой. Ән жерін бітсейш, ән жерді күлбесен, ән жерді жыла деген сияқты. Ол ондайды. Ол ішті ме шаруасы жоқ. Өзі ешкімнен сұрамайды, ешкімге өзі айтпайды еш нәрсе. Рахмет. Жаңа ғана Шолпан апай өте орынды айтып өтті. Мейірман ағамыз өз қалжыңдағанда солай айтады екен. Әкем рахметке рахмет, Алматыда жемпейден басқа оқудың бәріне түсірді ғой деп. Рахмет ағамыз, менің білуімше, Қызылорда облысы Шиелі ауданында, облыста, ауданда өте беделді адам болған кісі. Ол кісі де сол жаңа баламды ат үстінде жүрсін деген ниетпен ағамызды бірінші Азиеге түсірген көрінеді. Кейін енді аға ол жерден оқудан шығып кеткен, бірақ кейін бір кісілердің көмегімен Москвада өнердің үлкен қара шаңырағы шекпен училищесінде студент болды. Енді сол шекпен училищесіне түсуге кім себеп болды екен? Ол кісінің бойынан әртістік бір қабілетті көрді ме екен? Өзі не түрткі болды ол жақта? Кім біледі ол туралы? Менің емсемсі есімде мүмкін былай болды ғой деймін. Бір газеттен ба, болмаса бір жолдастарынан естіген ба осындай хабарландыру. Москвадағы Щепкин атындағы театралдық училищеге осындай набор болып жатыр екен, балалар қабылдап жатыр екен деп естіп, соны бардым деп айтқан есінде. Содан кейін сол жерде осы Алматыда бір тапсырып, екі рет па экзамен болған, содан кейін Москваға барып, содан кейін түскен. Рахмет. Рахмет Мұғали аға. Данагүл апай, студиямызға қош келдіңіз. Кезінде бәріміз білеміз, тамашасы абырой өте шынымен де керемет болды. Енді сол тамашада жүрген кезде қандай бір қызықты оқиғалар болды, соны есіңізге алып отырсаңыз. Москваға қалай түсті екен деп сұрақ қойып жатсыздар ғой. Біз енді оны сұрамайтымыз, бірақ дей тұрғанмен ол кезде орысша білмесең ұят болатын. Мейірманаға орысшаны сөйлеген кезде енді түбін түсіретін. Сондай бір сөз саптамасы оның орысша бір айтқан кезде ана орыстардың өздері көздері бақырайып, қалай сіз жақсы игергенсіз бұл тілді деген сияқты. Бір айтатыным енді Мейірман ағаның ерекшелігі зиялы болатын, өте мәдениетті. Мен тамашадан бұрын Әуезов театрында, Мұқтар Әуезов театрына жолдамамен келдім. 20 жасымда сол кезде Мейірман ағалар сол Әуезов театрының сахнасында рольдер ойнап жүретін. Оған дейін тамашадан көрген біз. Бойы биік, әдемі жағдай. Ешкімен жағы бет жыртысып, жаңағы сөйлесіп, айтысып тұрмайтын. Үндеме елдің бәрін біреуі тіпті жаңағыдай кейде қолдарын сермеп-сермеп ер азаматтар бір-бірімен айтысып тұрса, ол кісі былай қарап-қарап тұратын. «Успокойся, еще не вечер, капитан» дейді, бұрылып кетіп қалатыншы. Сондай бір өзінің киім киісі де ол кісінің ерекше болатын, костюм шалбар да жүретін. Күн ыстық болып тұрса да Мейірман ағаның мен бір кәдімгі джинсы киіп, болмаса жаңағы бір жидені киіп, оны жидені сыртына шығарып қойған, белдіксіз жүрген ешқашан көрген жоқпын. Қандай жағдай болсын, күнде де жаңағыдай костюм шалбар, галстукта жүретін ол кісі. Лақталған туфли киетін. Жаңа сол лақталған туфлиін бір кезде ол Асылбекке сыйлаған. Менің мынау туфлиім айналайыннан саған сыйлаймын деген сияқты. Сондықтан қолы ашық болатын. Айналайын Данышқа, қарындасым қалың қалай деп. Біз Айман Шолпанда бірге ойнадық театрға келген кезде. Ол кезде ол өзбекті ойнайтын. Иә, содан бір күні Айман Шолпанда ойнап жүрміз. Мен Шолпанда ойнаймын, Қымбат Тілеуова деген актрисамыз Айманды ойнайды.
өзбектің мейірмен ағамыз, біздің сахналарымыз бар, жаңа өзбекке келіп мейірмен аға айтамыз, айтсаңшы, енді не болды, барып білсеңші бір нәрсен деп, сөйтсе, маған не қылдейсің, енді мен жаңа өзіптің сөзімен, қара сөзімен жазылған ғой. Маған не қылдейсің, жанымау, мен қайдан білейін деген сөз ғой, сөйтсе, енді мен тимейм арыстанға, он жерден айтсаңыздар да, мен тимейм деп жаңағы Шолпан айтып жатады ғой, сөйтсе, жоқ, сен тимейсің, тілемізіп күнілтесің деген сөзі бар ғой, сол сөзді ұмытып қалған Мейірман ағамыз, тимейсің. Просто дейтші. Просто дейтші. Ана жерде қырғын топалаң. Ауызып театрынан, Мұқтар Ауызып театрынан да спектакль жүріп жатыр, классика. Енді қатырды Мейірман ағамыз. Сондықтан ешқашан сөзді ұмытып қалса да ол кісі тұрмайтын. Мына жерде қандай сөз еді, қазір не айтуым керек еді. Асаспайды. Асықпайды, ал атта, ғадымы импровизация дейді, облаш айтқанда, сөздердің синонимдары көп қой, тіпті кейде синоним емес, антоним сөздерді айтып жібереді. Тамашаға келген кезде, сол Мейірман ағаның сахнаға шыққанының өзі, үндемейді ол кісі, сахнаға шығарда бір, бейтіп, төмен бір қарайтта, дейтті, шыққан кезде қолын көтерет, ана жерде бір 5 минуттай аплодисмент. Рахмет. Шекпен училищесінде оқыған бұл Тарлан сыйлығының егері Жанат Хаджиев, Қазақстан Республикасының халық әртісі Досжан Жанботаев, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Тұрсын Құралиев. Ол бұл қазірдің өзінде де мына аға бұл Бекжан ағамыз маған деп, о, Московская школа деп, ол бұл алдыңғы бұл болып жүрді. Жанат аға көбін айтып отыратын Мейірман ағамыз сценарий жаттаған уақытта өзінің сөздерін ұмытып қалады, бірақ партнерлардың сөзін жаттап алады екен. Аға, тамашада, Бауыржан шоуда бірге қызметтес болдыңыздар. Сөзді ұмытып қалған жағдайда, импровизацияға салып жүргеніңіз, бір тосылып қалатын кездеріңіз болды ма? Баяғыда менің шешем айтатын, анау жақсы, мынау жақсы деп мен айтамын ғой, сол кезде балам, жақсылық жасаған адамды жақсы адам деп айтуға болмайды. Жақсылықты жаман адам да жасайды. Қолынан жамандық келмейтін адамды жақсы адам деп айтады. Мейірман ағам өз сондай адам еді. Бір кішілігі мен кісілігі тең өзі бір. Барын қанаға тұтқан, жоғымыз деп өрік бұды, өрік өкіректік танытпаған биязы, өнерден басқа ойы, сахнадан басқа серік жоқ болды. Талай қызықтар өтті ғой, жаңағы сөзді импровиздайды ғой, ол кісі сол импровизға мақты болатын. Біз Алдар Көсе спектакл осы қадыралы түрт сайтанында, сонда мен Алдар Көсен ойнай, Мейірман аға мешкерместі ойнайды. Бар жоқ төрт аға адам, бірмен Шығайбай, Жұмабай ағамыз ойнайды, Медет Байып. Ғайыз апам әйелін ойнайды, мен Алдар Көсе, одан кейін жағы менің досым, мешкермес Мейірман аға. Төртеміз бар жоқ сақалды. Болат Атабаевтың ойған бір жақсы спектакл еді. Содан Мейірман ағам келген кезде, бір ертегі дейді сахнаның артында отырады бүйтіп. Сөзін еске түсіріп отырады. Еп отырады, жанына келіп, аға дейді, түсін, текс дейді. Сұрасы. Текс дейді, еске түсіріп пе, сөзін айтады, бәрібір мен миым істемей тұр, Бекжан дейді. Қазір сахнаға шыққан кезде, егер мен ұмытып қалсам сөзді, саған мен белгі беремін, дейім, сен арғай алып кетесің дейді. Жақсы дейін, содан спектакл басталады, қақалық болады Мейірман аға. Ондай кезде енді қолдары дірілдеп, жан жағына жалтақтақ бөтетін дейді. Сон мен бірден жағы сөзін есін аузына саламын, арғай алып бөтет. Сөйтіп жүретінбіз, сон бір күні, әй, не болса да көрейінші осы Мейірман ағам деп. Дағы сондай. Келді, басталды спектакл жүріп, ортасынан қақалды. Кетті маған қыратты, деді. Сөн мен де бетіне қарап тұрып, дедім. Селке де түсті. Бейін, жан жағына қыратты, деді. Тағдың дүнде бетіне қарап тұрып, дедім. Ой, ана жерде тұпырлак бетті. Бір көзде, деді. Анаға шыдай алмай кеткен, жұмабай ағам жан өрті,
Не, бұл бәрін көкшетол боқ көткөсінде. Қызық адам еді өзі. Сонда өз, сон-сон импразға өте мақты адам еді. Анау асауға тұсауды Әзірбайжан ағамыз қойған мәнді, соңға асау тұсауды. Сонда мадам қатынды ойнайды, мен анау слайд ойнайды. Ой, енді ана жерде екеміз әбден ол кісі жанынан қосатын. Жаңа айтып атыр ғой, дана бұл кісі шыққан кезде бірден аплодисмент болатын. Өйткені сахнадағы шынайылығы ол кісінің, тазалығы. Жаңағында ал мен Айман Шолпанда біз ол кезде, бізді ойнайды осы жұмағанды ойнайды ол кезде. Ана айтқан сөздің өзі, Нерман аға сөйлеген бір ұмытық болған кезде жай ғана ах дейді. Ах дейді, ары қарай түсінесің. Құрметті қонақтар, Жұмағали аға, Бекжан аға, енді замандас ретінде, әні ретінде менің көп естейтін мейірманаға еш уақытта адамның көмегін аямайтын кісі екен. Кейде бір оқудан, академиядан оқудан шығып қалып, бұны шығып кететіндей жағдай болып жатса, жүгіріп келіп соның бәрі мейірманағадан көмек сұрап, мейірманаға көмектесіп жататын. Сондай бір қызықтар туралы. Ең алғаш танысқанымды айтып берейін, қызық болсын. Студент кезім бірінші ма, екінші курс есімде жоқ. Осы қазіргі Мүсірепов театры, сөз театрына бізді бәрімізді алып келді, бір спектакльдің көпшілік сахнасына. Сон біздің курстастарымызбен бөлек тұрып қалдық дағы. Ол кісілер осы Айдос аға бар, ол кезде Досхан аға, сөздің актерлардың бәрі енді біз жақындауға ыңғайсызданамыз. Ол кісілер бөлек тұр, әңгіме айтып. Содан не керек, бір үзілісте бір мен әңгімені айта бастадым. Ауылдың бір әңгімелері бар еді, қызық-қызық. Ауылда болған жағдайлар. Сон курстастарым айтып тұрған, сөйтсем, мәкең мына бізге жақындап отырып қалған екен. Со құлағым түріп отырыпты. Сон біраздан кейін бір мен әңгімен бітірген кезде тыңдап-тыңдап алып, бір уақытта бітіп маған қаратты, әй, жүгірмек деді маған. Жалт қарадым, біздің ауылдың сөзі ғой. Әй, жүгірмек дегеннен кейін қарап едім, берген деді. Сон келдім қасына. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қайдансың дейді маған. Шымкенттен. Шымкенттен қай жерінен? Созақтан. Бәсеу дейді. Әңгімен жағып баратыр маған дейді да. Сон біздің ауылдың сөздері бірі не ғой, ұқсас. Содан не керек, сол жерде сөйтіп танысқанбыз. Институт бітіріп Әуезов театрына келдім. Келгеннен кейін мен жаңадан таныстырып осындай жас актер келді деп соны бәрі құттықтап жатыр. Сон бір топ жаңа ағаларымыз тұрған, осы Тұңғышбай ағамыз бар, Құман аға, Әшірәлі аға, Әнуар ағалар, Құдайберген аға. Тегіс бір топ бәрі тұрған кезде келіп енді шетінен амандасып жатырмын ғой, бәрі құттықтап жатыр, келген қадамың құтты болсын деп. Сөйтсем шетінде тұрып қалған екен, байқамаппын. Әй, жүгірмек деді біреу. Жалт қарасам баяғы кісі. Бергелай деді, сон бардым қасына. Қалайсың деді, жақсы аға. Келдің ба деді? Келдім. Бол, тұр қасыма деді. Қарап ал деді. Мыналардың бәрі сені жұмсайды деді. Сен алақ болып жүгіре берме деді. Мен өзім айтамын деді. Кімге бару керек, кімге бармау керек. Бірінші бұлар жұмсаса маған келесің деді. Сосын ары қарай өзіміз екеуміз шешеміз деді. Сонымен мәкеңнің қасында, құдайға шүкір, ол кісі дүниеден озғанша қасында жүрдім ғой, көп нәрсе үйретті. Енді мәкең туралы ішін айтса, айта берсе көп әңгіме бар. Енді соның бір тағы бір несін айтып берейін. Мен театрға келген кезде енді сондай өзі әдет, бүкіл театрларда жаңадан келген актерға өзінің ойнап жүрген қосалқы рөлдерін, кішігірім рөлдерін өткізуге тырысады. Шамалы босау керек қой. Сондай кездің бірі әзекең ол кезде қатал. Содан бір күні мейірманаға бір жаққа бару керек болды. Осы тамашамен ба, есімде жоқ әйтеуір. Сол мен қазір сұранам, бала бері кел деді, жүгірмек қасыма кел деді, қазір сен дайын бол. Бүгін кешке сол күні Золушка спектаклі бар, Күлғыз Күнғыз деген. Сол жерде бір жаңа капралды ойнайды екен ол кісі. Сон барабан соғып бітіп шығатын, екі адам болып шығады, біреуін Омар, бірін Мәкең ойнайды екен. Соған сен келесі жолы шығасың, бүгін ойнап беремін, көріп аласың, менімен бірге шығасың, келесі жолы сен ойнайсың деді. Мақұл. Сон Мәкең кеткен, әзекеңе барып сұрануға сөйтсе айтыпты, өй, сен жиен болмайды ол. Ананың тұрғандай мынандай ол. Анау
болмайды ғой, киімнің ішіне түсіп кетеді ғой деген ғой. Сонымен не керек? Келді. Сөйтіп тұра, Омар, сен бүгінші тұра тұр. Мына Жұмағали бүгін көріп алсын, келесі жолы сен екеуің ойнайсың деп. Сонымен не керек? Ки деді маған киімді. Ласинді киіп едім, ішіне түсіп кеттім. Ласиннің бір балағына мен өзім былай мына жерден келдім. Одан панталон деген болады. Панталоны мына балағымда жатыр. Бұл мына жерден тұратын нәрсе, мына жерде басқа кетін мынандай дулығасы бар, ол мына былайынан жауып тұр. Қолдағы барабан менен үлкен. Оның мынандай тағы трубасы бар. Оның қолда ұстайтын шоқпары бар, оратын менен үлкен. Сонымен не керек? Тұңғышбай аға корольден еді. Төлебек аға балетмейстерден еді. Олар сахнада, олар білмейді ештеңені. Сонымен не керек? Әйдер жаңағыны резинкемен, жіппен байлап жатып, жаңағы киімнің бәрін әйтеуір қымтадық. Не керек? Әйдер бір жөнге келтірген сияқты болдық. Артыма елестет, саспа деді. Мен өзім айтып шығамын, саспа. Тек сен барабан тұра берсең болды. Биттен кезде барабан тұра берсең болды. Болды. Сонымен не керек? Біздің музыка берілді, екеуміз атып шығып келатырмыз ғой, жертек білеп. Сөйткенше болған жоқ, тура алдына келіп тоқтайтын жеріңіз бар корольдің. Алдына келіп бұрылып қараған кезімізде Тұңғышбай аға бұрылып та маған көз тұтаған. Көз бақырайып кетті. Сөйтті аға, әй мынау кім деді. Сөйтіп еді, жаңадан келген жасақ деді, сасқан жоқ. Мен тұрмын бірілдеп, не істеп, не қоярын білмеймін. Деп қояды маған, саспа деген сияқты. Сөйтіп еді, Тұңғышбай аға сол жаңадан келген жасақ дегенде естіген кезде теріс қарап кетті былай қарай. Сөйтті аға, айтатын сөз жоқ. А деді, бұл қалай деді бала. Дайын деді. Сонымен не керек? Тоқта деді, мен бұны тексерем деді, ондай сөз жоқ. Иә. Ал тексерем деген кезде менің жаным шығып бара жатты, дірілдеп. Қайдан келді деді. Өзі бірдеңен айтты. Сөйттіран не керек? Әйтеуір сол сахнада бір уақытта Тұңғышбай аға теріс қарады. Сонымен не керек? Бітіріп шығып келе жатырмыз, жетек біліп жаңа музыкамен. Тура алдымызда әзекең тұр екен. Сөйтсе әзекең де білген ғой бірдеңе бүлдіретін. Сөйтсе өзі күліп тұр әзекең, бірақ осылай күлкісін жасырып, жасыра алмай осылай тұр екен. Әй, Нұреке, идиот, не істеп жүрсің деді. Әзеке көрдіңіз ғой деді, қабілеті зор деді. Алып кетеді деді. Ту, идиот екенсің деді әзекең бұрын. Сөйтіп мен әуезді театрында бірінші рөлімді мәкең берген маған. Вот дейсің ғой. Рахмет. Екен аға, енді мынау кейінгі буын көрермен сізден көбіне ақсақалдың образында көріп. Мейірман ағамыздың ақсақалы екі дүркін социалистік еңбек ері Ыбырай Жақаев ақсақалдың бейнесін алған көрінеді. Енді сол ақсақалдың образы, сізге дейінгі ақсақалдың образы, Мейірман ағадағы ақсақалдың образы несімен құндеді? Қандай артықшылығын көретінсіз? Енді шынында да Мейірман ағаның ақсақал дейміз, шал дейміз, енді ол сөз жоқ, талас жоқ. Сол көздегі керемет ақсақалдарды, шалдарды сонда. Бірақ өзі айтып жүреді Мейірман аға, менен кейінгі шал сен деп. Шынында да содан кейінгі шал болды. Мен бір елі Мейірман аға енді осы Жұмағали бар, қасынан қалмайтынбыз. Мен ең алғаш осы бір машина мінді ғой, Бауыржан Ибрагимов машина мінгізді. Машинаны міне салған күні өзінде той сондай қуаныш болып жатыр. Соның бәрін сырып қойып маған қоңырау шалып Мейірман аға айтып еді. Бекжан, шешемді сағынып жүрмін деп едім. Мен сол кезде ойлайтынмын, әттең ай осы, мен бір көлігім жоқ қой деп, міне көлік берді, ал енді мынаны шопыртап кеттік ауылыңа деп. Сонда мен ертесі күні той өте салып Мейірман аға жаңағы мінгізген машинамен ауылға барған болатынбыз. Ауылда екі күн аунап қонап жатып қайтқан кезіміз болатын. Сол кезде Мейірман аға, да мен шалдарды сомдап жүретінімді білетін ғой, бертінде айтатын, сенің өзі ауылың шалдары бөлектеп екен ғой өзіңді.
біздің өзің айтып атқандай, біздің шалдар бөліктір. Я мынандай шалдарды көргөскөн, мынандай шалдардан баталга жеген шал чыкпау мүмкүн эмесди. Сондан энди бул шыны керек, мен ага сол кезде соло айткан мен экебиз де сол аксакал бейнесинде, халыктын эсинде калган сыяктуубуз. Бержан Турус туралы айтса да, Мейрман Нүрөкөев туралы айтса да, сол шалдын бейнеси турат көз алдарында. Сондан бизде сол бийикке жеткизген аксакалдардын ролу кой деп ойлойм. Рахмет. Әбдіжан аға, сөзіңізге тұздық болсын. Дәл қазір экранға назар аударайық. Сол тамашадағы бір тамаша сәттерден үзінді көрейік. Жолдас Бәкібаев. Жолдас Бәкібаев, сіз қайда жүрсіз? Кешіріңіз. 3 күн болды сізді күткелі. Шақыртқалы 3 күн болды. Қайда жүрсіз дейміз? Сұрамаймыз, жұмыс істейміз ғой біз. Түк адамның уақыты жоқ, неге келмейсіз шақыртқан уақытында? Айтса айтып өтірсе, ішіне өп қатысып өтшемен. Сіздің балаңыз, балаңыз тура. Баяғы сіздің балаңыз. Балаңызды білетін болсаңыз өзіңіз. Білмегенде өзім баламды қалай енді? Иә, сіздің балаңыз бүкіл класын бүлдіріп кетті. Бүлдіргені қалай? Түк түсінсең бұйырмасын. Бүкіл мектеп мұғалімдер нервіні болып барлығы қалтырап қалды. Осы Бәкібаев десе бүкіл ел шулап қой береді. Бүкіл мектеп шулайды. Осы сіз балаңызды қарайсыз ба, қарамайсыз ба өзіңіз деймін. Мектеп жинасына бір рет келмейсіз. Шақыртқанда келмейсіз. Ож көрмеген үйде тәп тәуір сияқты ғой бір қарағанда. Сендерге жібереміз ғой әйтеуір. Не болды соншама? Тоқтаңызшы, мен айтып болайын, айтып болайын балаңыздың балаңыздың ерліктерін. Тыңдаңыз. Айтыңызшы ерліктерін. Мінекей, біріншіден өткенде осыдан 4 күн бұрын, әлгі директордың әйнегін ырақ атқымен сындырып кетіпті. Білсеңіз. Құдай сонда сөз деп. Оймай, біз бала кезімізде директордың шляпсын атып ойнайтындығымыз. Содан Сұлтанбек досым жегіміз. Тұратыңызшы балаңызды айтып болайын бірінші. Сонан кейін балаңыз сіздің осы 3 күн бұрын, әлгі тарихтан сабақ беретін мұғалімнің орындығына кнопка сөйіп кетіпті. Кнопка дейді? Мына біз Құдайға шүкір әлгі Сұлтанбек досымыз екеуміз сотқы деген шеге болады мындай. Соның үшін жоғары қарап төбіреткіге қағып қойған. Нормально. Шамал ауыр жүтті кейін қайта сабақ берді онда тұрған ебір. Содан бір... Тоқтаңызшы сіз. Немене күле бересіз? Без берекетсіз күле бересіз. Біз Шымкентке гастрольге бардық. Әуезов театрмен жаңада концерт береміз, спектакль береміз. Күндіз концерт, кешкі спектакль ойнаймыз. Содан Уайсағалар барлықтары гостиницада, Шымкенттің қонақ жайлығынан бәріміз де білеміз ғой. Барлықтары келеді, Мейірман ағаның бөлмесіне келеді, ана жаңағы дәм тұздарын, палауларын, шашлықтарын алып келеді, ресторанға алып барады. Содан бір күні гостиницада қой маңырай балконда. Кәдімгі гостиница, Шымкент деген орталықта тұрған гостиница. Мейірман ағаның бөлмесі екінші этажда люкста тұрады ғой кісілер. Содан қойдың бәп-бәп, жаздың күні. Содан анау гостиницаның бүкіл менеджерлары, директорлары, орыс халқы. Это что такое? Где баран? Откуда? Деп айғалап жүрді барлықтар. Ешкім түсінбейді. Бірақ та басып қалады, бір кезде қайтан бәп-бәп. Сөйтсе ана қойдың мынандай құмалағымен тапты да, коридормен. Біреулер келіп айтқан ғой, Мейірман аға, біз сізге бір қой атаймыз деген ғой, жарайды, рахмет, рахмет, жігіттер, рахмет деген ғой енді. Ол кісі ойлаған, кетерде ол қойды сойып, машинесіне сал жібереді деп ойлаған ғой. Сөйтсе аналар келгенде тірілей байлап қойған ғой балконына. Ой, сондай қызықтар болған. Әлжан аға, біз бағанадан бері Мейірман ағамыз қандай әріптес болды, қандай актер болды, сол жайлы айтып жатырмыз. Енді Мейірман ағамыз үйде қандай болды, қандай әке, қандай аға болды. Мен осы туралы білгім келіп тұр. Бүгін біздің хабарымызға Мейірман ағаның қарындасы Нұржамал апайымыз және ұлы Асылдың сынығы Берік ағамыз келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Нұржамал апай, мен сізге сауал қойғым келіп отыр. Мейірман ағамыз жаңа тек қана сахнада ғана емес, тіпті үйде де пародия жасап, сонда кейбір адамдарды әжуалап отырады екен. Сол рас па? Ағам сонау оқуда жүрген кезінде үйге келеді, үйге келгенде ол күн бір кішігірім той болатын. Қой сойылады, тоған тосқандар жиналады, одан кейін көрші көлем бар, жора жолдастарының бәрі кетер кеткенше біздің үйде болатын. Сонымен ет асылады, тамақ желінеді, одан кейін ағамның концерті басталатын. Ол концертте ағам осы
жүрген жерінде бәрі әртіс қой, енді бағдарлап жүреді ғой. Бәрімізді салып береді. Жүрген жүрісімізді, отырсымызды, кейбір айтқан сөздерімізді, бірақ қорқақтап ойнайтын ролі ол әкемнің. Көке деп айтатынбыз, соғыстың ролі. Енді соны салатын болды. Бәріміз бір-бірімізге қараймыз, үнсіздік. Әкем оны қалай қабылдайды? Ағам оны қалай жеткізеді деген сұрақ қой көкейімізде. Сонан ағам шықты енді. Сонан әкеміздің бетіне қараймыз, қандай эмоция болып отыр екен деп. Ағам ойнап шықты әкемнің ролін. Сосын әкем мырс деп күлді. Біз бұдан ағамның сол әкемнің ойнаған ролі көңілінен шықты деп түсіндік. Одан кейін сол жерде отыратын кейде бір тірлік істеп жүретін жеңгелеріміз, келіндер болады ғой, солардың іс-әрекетіне шейін бағдарлап жүреді екен. Кейде соларда салып беретін. Оның кейін көршінің баласының істеген іс-әрекеті, кейбір апалардың жүрген жерде болған іс-әрекеттерінің барлығын көңіліне тоқып жүрсе керек, соны айтады, соның қыран топаменен таңның қалай атқанын білмей қалатынбыз. Ағамның енді қырлары өте көп қой, ашылмаған қырының біреу деп ән салмағанын айтар едім, өйткені ағамның баритон өте керемет дауысы болды, бірақ ол дауысы сахнаға шықпай қалды. Бірақ әнді біздің өзіміздің үйде ағам арнап алған күй сандық болатын, сол алға келгенде сол күй сандықты тарта отырып, әуелетіп ән салғанда ерекше бір сезімге бөленесіз. Ол кісінің жаңағыдай әндері ауылға арналған әндерді өте көп айтатын. Бір күндері 74-ші жылдары болу керек, «Әншірғайық» деген сары кішкене кітап болды. Соның «Ақ мұхаба бетіне» «Ауылым әнім» деген әннің төрт шумағымен қаймасын жазып ап келді де, соны бізге үйретті. Сонан біз ағамыздың ауылға деген, туған туысқанға деген сағынышын сол әнді айтқан кезде ерекше бір сағынышпен сонау алыста жүрсе сағынып жүретін содан түсіндік. Сырнай тартатын. Үйде сол ағамның сырнайы болатын. Сол сырнаймен де ақ гүлдер, қызыл гүлдер, жасыл гүлдер деп өлең айтқанда сол жылдың қай мезгілі болсын, сол көктемнің ішінде жүргендей сезім алатын тұғынбыз. Сол сырнай тартатыны бар, одан кейін бар жаңағы пианиносы бар. Тағы да анам бір қызықты айтатын. Бір күні көшеде келе жатсақ, бір басқа ұлттың өкілі болу керек жаңағыдай. Бір кісінің жерлеуі кетіп баратыр екен дейді. Сонда оркестр ойнайтын еді ғой, қарап келе жатсақ, менің балам ба, менің балам емес па деймін дейді. Сөйтсем біздің ағам сол жерде кәдімгідей үрмелі аспапта ойнап кетіп бара жатыр екен. Ойбай, мынау ақтан жүр деп бәрі күліп, үйге келгесін оны ұрсып, не қылып жүрсің сен деп. Ойнайтын адам болмай қалды, сен ойнашы соны деп, сонымен ойнадым. Сондай қызықтары көп болатын енді. Енді ағам енді ерекше адам ғой. Ағамның әлемі мен бөлек әлем деп айтар едім. Ағамның әлемінде пендешілікке, тоқышқырлыққа, дүние қоңыздыққа орын жоқ. Ол кісінің әлемінде бәрі керемет, бәрі бақытты және бәрі көңілді жүру керек. Адамдардың жүрегінде тек қана қуаныш ұялайтын әлемде өмір сүрді. Анамның сөзі бар еді, менің балам ертегідей болып келіп, ертегідей болып кетті деп. Мен ағамды сол бір мамыражай ертегінің ішіндегі басты кейіпкер деп айтар алайын. Рахмет. Рахмет. Берік аға, сізді бір көргенде, шын айтайын, өзіңізді байқаған шығарсыз. Білмеймін не екен, маған мейірман аға көрінді өзіме. Бірден айтын, Берік аға, сіз баласыз ба деп, иә деп. Қандай әке деп мейірман аға? Жалпы үш ағайындымыз. Менің үлкен марқұм болып кетті, Ерік деген ағам болды. Менің кіші Темірлан деген інім болды. Бізде енді кемпір шал асырады. Атамыз мен әжеміздің балдары болды. Мен әкемді аға деп өттім. Сол бір күні әжемді мама деймін ғой енді. Мектептен келіп терезеден қараған болуым керек. Сонда мамам айтады да, сені көріп Мираш Алматыдан кеп қалды ма деп ойладым дейді. Сонда үшеуің де әкелеріңе ұқсайсыңдар дейді да. Енді есімде, енді көп жағдайлар есімде қалды ғой, осы 70-ші жылдар болу керек. Осы әкем зоопаркке ертіп апарды, мен кішкентаймын өзі, мектепке де бармаймын. Сонда зоопаркты аралатып, жануарларды көрсетіп жүріп, сосын мынау бізде кездеспейтін экзотикалық жануарлар, арыстан, жолбарыстарды, пілдерді көрсетіп, жаңағыларды аяйды да сондай. Мына болмайды деп басын шайқай береді. А мен балам, маған қызық ол. Сонан түсіндіреді де, әкемнің сол кезде жүрегі жұмсақ екен ғой деймін да, жүрегі жұмсақ, жаңағы хайуанаттар паркіндегі жануарларды да аяйды. Одан кейін бір қызықты оқиғалар үйде де болып жатты. Шелге келеді,
өзің туған жеріне келет, сонда жаңағы басқа ұлттан жаңағы грек достары бар, кәріс достары бар, бәрі қарсы алады. Бір ай сол отпуск ішінде үйде отырғызбай, күнде қонаққа алып кетеді. Соның жаңағы Сұлтанбек ағай деген досы бар өзінің жақын, соның бір әңгімесі есімде қалды. Шымкентте тойда жүрміз дейді, Мираш дейді ғой енді, Мираш бар, құрбан досымыз бар, үшеуміз тойда жүрміз дейді. Сонымен 24 октябрь болу керек ағамның туған күні, сол туған күні кеп қалды дейді. Қой онда жаңағы шелге тартайық деді дейді, Шымкенттен шелге тарттық дейді, машинамен келе жатырмыз дейді. Сонда жаңағы Түркістанның тұсына ма кеп қалдық дейді. Түркістанның тұсына келгеннен кейін жаңағы шопыр жігіт машинаны айдап отырған тоқтады дейді. Не болды? Бітті бәрі де. Не болып қалды? Ана енді той болғаннан кейін ана шопыр жігіт те жаңағы тойдан дәм ауыз тиген болу керек енді. Ана ГАИ тұр екен. Сол жаңағы ГАИ-ден енді бітті, енді бәрімізді провантты алып қояды, біз ары қарай кете алмаймыз деп. Соны жаңа ағам тұрып та жаңағы шопыр жігітке айтты дейді, сен барып ана ГАИ-ді шақырып бері, бір кісі шақырып жатыр деп айт дейді. Сол манау жаңағы шопыр жігіт барып жаңағы ГАИшникті шақырған екен. Соны ГАИшникті шақырып есікті ашып жаңағы ГАИ-дің жігіті айқайлап қуанып жатыр дейді, о мейірман нұрекеев келді аға деп. Сонымен жаңағы амандасып, осындай жағдай, тойдан келе жатырмыз, осындай туған күнім болып қалды, шелге жетуім керек деп, тұра тұрыңыз деп жаңағы бастығына звондаған екен. Сөйтіп бастығы да келіп қалған сол жерге. Бастығы келіп, о мәке деп құттықтап, қолына бір қомақты қаражат берді дейді. Сұлтанбек досы айтады, біз көріп тұрмыз оны дейді. Сонымен осындай бір көп балалы досымыз бар еді дейді, сол баланың да туған күні сіздікімен бірдей еді дейді. Соны барып құттықтайықшы аға деп, сүндетке отырғызып жатыр деп. Сонымен жаңағы енді Мираш дейді ағам тұрып, кеттің онда деп, сонымен сол жаққа кеттік дейді жаңағы құттықтауға. Сонымен есіктен кіріп ана баланы құттықтап, жаңағы берген қомақты қаражатты қолына ұстата салды дейді. Иә, сонда жаңағы басындағы ана Сұлтанбек досы айтады, сол кезде білдік дейді да неге келгенімізді. Кішкене болса алып қоймай ма дейді да енді қолына жаңағы қаражаттан. Сонымен жаңағы елге келіп, жаңағы анамызға келіп амандасып айтып жатыр да, сіздің жаңағы Мирашыңыз осындай жомарт деп. Өзі жомарттығы болатын, енді көп жағдайда сыйлықтар беріп жатады, жаңағы гастрольдерге барады, оның ешқайсысын үйге әкелмейтін, соның бәрін жүрген жерінде таратып кететін. Сондай енді сосын өзі сол гастрольдерден келген кезде үйде жаңағы настроениесі жақсы болып жүреді, сыйықтап жатамыз, ол ертелеу тұрады, сосын таңғы асты дайындайды. Енді бұрын Москвада оқыған, студент болған, енді тамақ жасауды жақсы біледі өзі. Сонда жаңағы бәрімізді оятады, сосын жаңағы ей тамақ дайын болды деп. Сол үйде көңілде бір сондай үйде жүрсе бір сондай мейрам сияқты болып тұратын. Біз енді ешқайда кетпесе екен, гастрольға кетпесе екен деп отыратынбыз жаңағы. Содан кейін енді мен де үлкейдім, сосын енді өзі әкем сондай әр жағдайды айтып бергенде қазір ойлаймын, бір өзінше бір мен тәрбиелеген шығар деп ойлаймын да. Сонда аға дедім, бір енді өмірде әділетсіздік қатар жүреді ғой, енді бір жағдай болды, енді қыр сырын айтпай ақ. Сонда аға, сіз сонда неге солай жасамадыңыз дедім. Сонда бетіме былай қарап тұрды да, будь мужчиной деді. Сол екі ауыз сөз маған жетті, өмір бойы сол есімде қалды. Сонда жаңағы сондай өзі жаным арымның садағасы дегендей сондай бір принциппен өмір сүрген екен ғой деймін да енді қазір. Сосын енді дүниеден өтіп кетті, сонда жаңағы барлық осы достары бәрі келіп, сонда халық көп болды, жерлеп жатыр. Сонда жаңағы жазушы Жарасхан Абдрашев ағамыздың айтқан сөзі бар, сонда бір есімде қалды. Мені дейді осы мейірмандай қылып соңғы сапарға халық мені шығарып салса дейді, мен өлуге бармын, бүгін дайынмын деп айтқан сөз есімде да. Енді мен өзім әкеме 20 жыл болды күнде дұға оқимын, мен тоқтатқан емеспін оны. Енді мүмкін енді кемпір шалдың баласы болып қасында көп жүрмедім ба, көңіл бөлмедім ба деп ойлаймын ба, дұғамды тоқтатқан емеспін мен. 20 жыл болды осы әкеме, анама, бәріне уақытты айтып. Рахмет. Әңгімемізді дәл осы жерден үзе тұрып, Әлжан аға қазір экранға назар аударайық.
Если еще хоть один уйдет из этого аула, душу вытрясу. Прочь. Отойди, размазня. Вот так надо искать. Вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. Здесь копай. Уйди отсюда. Вот так, вот так, вот так. Ну вот, видишь, сразу нашлось. Молодец, Шеге. Как это понимать, Жаныши? А говорили, нет пшеницы. А вы бы хотели, чтобы мы с голоду передохли. Вот он, драгоценный ларчик. Бумаги. Бұл Сыржеке фильмінен үзінді болса керек, әлі жанаға. Нұржамал апай, осында кинодағы рөлдері болсын, жалпы сахнадағы рөлдері болсын, ол кісі үйде қалай дайындалатын еді? Сонда бір сәттеріне көбе болған шығарсыздар талай рет? Ағамның өзінің дайындалатын кезі болады, жаңа текстерді оқиды. Одан кейін өзінің бойындағы дарыны бар ғой дегенде. Әрбір эпизодтың өзіне өзінің импровизациясымен алып шыға беретін. Ағамның ерекше бір ойнаудағы шеберлігін үнсіздігімен айтар едім. Менің өзіме айтқан сөзі бар. Үнсіздіктің шебері француз актері Жан Габен. Сол кісі үндемей отырып, ар жағында ерекше бір құбылыстардың бәрін баяндап тұрғандай болады дейтін. Ағамның да осы ойна өндірінде үнсіздік өте көп кездеседі. Сол үнсіздігімен ағам сол аңғалдықты, таңырқаулықты және өзінің ойындағы нәрсесін түгелдей айтып беретіндей болып көрінеді. Осы үнсіздігіменен артында өте үлкен бір ойды айтып жеткізетіндей болып көрінеді маған. Ағаның қандай арманы орындалмай қалды деп ойлайсыздар? Әр адамда арман болады ғой, әрине ол қандай арман болса да ол ішінде кетті. Әрине, жас кетті ғой былайша айтқанда енді. 51 жас. 51 жас деген былайша айтқанда. Сондықтан көп нәрсені әлі киноға да түсіреді, шіркін театрда да жақсы-жақсы рөлдерді ойнар еді. Жаңағы ән айтпай кетті деп айтып отыр ғой жаңа қарындасы. Сол әншілікті мүмкін қол қалса, ол да болып қалатын шығар. Жаңағыда айтып отыр, мен біздің білетініміз Мейірманаға ешқашан өзіне еш нәрсе сұраған адам емес. Мен осыны армандаймын, мен осыны мақсат тұтам, осыған жетсем екен деген. Әр қашанда ол біреудің қамын ойлап, біреуге көмектесіп, соның жоғын жоқтап жүретін адам болатын. Сондықтан білмеймін, ол кісі кейде халық оны жақсы көріп, кәдімгідей былайша айтқанда фанаттар мықты болды ол кісінің, қазіргі тілмен айтқанда. Ол кісі ол кезде оның өзінің сол кезде жұлдыз екенін тіпті байқамай да қалды, білген де жоқ. Қарапайым Мейірман ағамыз болып қалды, өте қарапайым өмір сүрді, бірақ оның сахнадағы болмысы енді ол қол жеткізбейтіндей бір сәуле. Рахмет, рахмет. Өзі баласты айтып отырып, қолындағысын беріп пе, өзі қарға басып жүрсе, сұңқар шашып жүйді ғой. Өзі жүрегі сондай қандай кең адам, мен қазір мына жастармен қандай сырласатын еді деп жатыр. Жаңа ғана Жанатбек айтып өтті, құда деп айтатын деп. Мен қазір студиямызға сол өнердегі інісі, өзі құда деп еркелететін інісі, белгілі әнші Мұқасан Шахзадаев шақырғым келіп отыр. Біздің буында, біздің қатарластардың ішінде сол жылдар, қайталанбас жылдар, бақытты кездер Мейірман аға мен бірге өтіпті Мұқасан аға. Әрине, кезекті сол жылдарды бір еске алар әнге берсек.
жоқ, кім бар? Арман жылдар, аңғал жылдар, жылдар шақырады мені. Сол бір жылдар хабарымыз соңына таяп қалды. Қазір экранға тағы да бір назар аударсақ. Шырайлы ән, шырайлы күй, тәтті сыр. Айтық және тұрап кісер ашы сыр. Емді білдің дымқы шанын жүрегім. Жырлаймыз біз тұтастығын, тұтастығын әлемін. Тамаша, тамаша, тамаша. Әлжан аға, мейірмін ағалар, әрбір концерттен кейін халықпен осылайша ұзақ қоштасқан ағамыздың сахнаға ең соңғы шыққан сәтінен кейін тіпті әдеттегіден де ұзақ тұрған сияқты.
сахнаға қайта шықпасын білді ме? Дәл осылай қимай қоштасқан көрінеді ағамыз. Ерманаға қайтыс болғаннан кейін Бұқаралық ақпарат құралдары бетінде бір газеттің бетінде бір мақала жарық көрді деген. Өмірден кім өткен білесіз бе? Басы еңізді. Шыннан деді ұрпақ. Қандай да ұрпақ болмасын, басы еңіз өтетінде қылып өмір сүру. Қандай мәртебе, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, сәулелі сәттеріміз көп болсын.